Енді бастапқы капиталсыз, егер де кімде кімнің қаражаты жоқ болса, оның бірінші жолы динозавр іздеу. Ол үшін, егер де бастапқы капиталың жоқ болса, сен білімді екі есе артық игеру керексің. Екі есе басқаларға қараған кезде, прям 10 балға. Екіншісі серіктес іздеу. Серіктес іздеу деген мынадай нәрсе, ақшаң жоқ, бір жақсы бір нишан таңдап алдың. Осы интернеттің күшін пайдаланып, автомода деген бір жоба болды. Құмар деген жігіт мен алғашқы студенттерім бірі болды, келді. Мен соған бүкіл Қытайға апарып, ана чехолды қалай тігу керек екенін, түгел дизайнына дейін бәрін көмектесіп жасап бердім. Енді ары қарай бастап кетуге ақшасы жоқ болды. Сонда қарапайым ғана формула. Қытайдан келу бағасы 8,5 мың теңге, нарықтағы бағасы 35 мың теңге болды. Проект керемет. Просто бұл сататын проект болсаңыздар, ойлап шығаруға ғана ақшасы жетті, әгіне образиясын тіктіріп, үлгісін тіктіргенге қарай. Сонан кейін бүкіл Қазақстанға жарнама жасап, мен өзім немесін жасап бердім. Қысқа ғана бизнес план, бір бетке сиятын. Қай қаладан кім тез ақша тапқысы келеді, гарантирован ақша. Міне, мен сіздерге есімде жоқ, сол кезде 15 мыңнан ба, или 20 мыңнан берем, 15-35 мыңнан сатасың. Бір чехолдан 15 мың теңге пайда. 10 чехол сатсаң, 150 мың теңге пайда. Хабарландыру беріп еді, бірден 10 шақты, 12 мың 10 шақты қаладан бірден адамдар шықты. Осы бизнес бастаудың ішінде жартысын Facebook, Instagram-ға осылай серіктес деп жатырмын деп. Сон кейін айтты, гарантия Ахметбек аға, мен бизнес бастау мектебінде оқып жатырмын. Егер маған сенбесеңіздер, бересіз. Сон кейін анық адамдар хабарласты. Аға, сіз шынымен гарантия бересіз бе деді, айттым, мен гарантия беремін. Өйткені сенімді жігіт. Сонын солардың ақшасын алды, жіберді, келді, пашы бірге бір қосып. 8 мың қалды, 15 мыңнан сатты, 8,5-9 мың келді, келуімен, тігілуімен. Тура сол сияқты жобаны бәрін жасай аласыңдар. 16 қаладан 16 серіктес тауып алсаңыздар, бизнестеріңіз бұрқырап істей бастайды сразу. Оған айтасыңдар, сайт менің мойнымда деп. Өйткені сайт жасау, таргетинг жарнама жасау, видео жарнама жасау бәрін өз мойындарыңызға аласыздар. Өйткені сіздер осы жерде маман болып шығасыздар. Үшіншісі клиенттің қаржысымен бастау. Ол үшін жарнаманы жібергеннен кейін клиенттер Ақтаудан, Атыраудан сіздерге клиент табылуы мүмкін. Кез келген қаладан айтады, қалай мен саған жіберемін? Да, затыңды жібер дейді, сен зат жіберуге қорқасың. Ол затты алып алып ақшасын төлемей қоюы мүмкін. Екі жол бар, біреу қазпоштамен, бірақ онда қазпоштамен емес, товарыңды алуға тиісің. Товарыңды сатып алуға тиісің, сенде ақша жоқ. Соң айтасыз, ақшаны жіберіңіз. Көп деген, Ақтөбеде Бижант деген мұғалім, вообще бір тиынсыз. Даже ана бір 20 мың теңгеге ана табанға тағатын бір мұздан тайғанымау үшін бір немелер болған. Өте арзан нәрсе, ледоход. Соның өзін біреу оптом алмақшы болды, соны айтты, ақшаны жіберіңіз деп. Адамдарға сенгізу үшін не істеу керек? Бірақ тәсілі бар. Әлеуметтік желіде, ВКонтактеде, Фейсбукта, Инстаграмда, Ютубта сіз публичный адам болуға тиіссіз. Сонымен қарайды мысалы, мына Фейсбукте 2000-5000 досы бар екен, ВКонтактеде бәленбай досы бар екен, Инстаграмда бәленбай подписчигі бар екен. Мен реальный адаммын. ID-ңізді салып қоясыз. Мына менің удостоверением, мына менің ID-м. Сонан кейін бизнес бастауды оқып жатырмын. Түгелі посттарыңызды, фотоларыңыз, видеоны салып қойсаңыздар, 100% адамдар сенеді. Е, мына осындай мектепте оқып жатыр екен, фотосы мынандай екен, мынандай досы бар екен, айтасыз, міне мен сеніңіз, лақтырып кете алмайын, лақтырып кетпеймін міне. Мен тірі адаммын. Реклама жасадыңыз, клиенттен алдыңыз, осы жерден мысалы басқа қалаға салып жібере саласыз. Ең соңғы немене кредит алу қысқа. Қай уақытта кредит алу керек? Реклама бердіңіз, он адам хабарласты. Бұрын бизнес жасап көрмеген адам, бір 20 клиент кеме қалды, реклама берді. Осымен өмір тоқтап қалатын сияқты. Ойбай аға, міне товарым уақытында келмеді, клиенттер жоғалтып алдым, босқа келген екен, ыбырай деген оңбаған екен, 15 күнде деп 20 күнде әкелді деп. Осымен өмір тоқтап қалған жоқ. Сен бір аптаның ішінде, екі аптаның ішінде де, екі аптада 20 клиент хабарласса, екі ай бойы жарнама берсе, мынаның астында жатыр. 2000 клиент мынаның астында жатыр. Сондықтан негізгі сіздердің үйренетіндеріңіз жарнама жасай алу. Ары қарай, егер мысалы 20 адам хабарласты, товар жоқ. Айтасыз, бітіп қалды, ренжімеңіз. Ренжім деп, неме, оның саған неге ренжиді? Сен оған міндетті емессің ғой. Талап алып кетті, мен әкелген партиям осылай болды, тоса тұрыңыз деп айтып қоясыз. Біреуі тосуы мүмкін.
Бір 5-6-ау, 2-шеу тосады, жарай тосайын, 15 күн ішінде гарантия бересің бе? Гарантия беремін. Соң кейін қалғаннан кейін жарнаманы үлкейте бересің. Өйткені 20 адам шыққан жерден 1000 адам шығады. Өйткені ары қарай сіздер қазір тек қана ең қарапайым құралдармен жарнама бересіздер. Оның кейін ары қарай сіздер YouTube, Instagram, Facebook, SMM, сайт жасау, видеоролик жасау жарнамаңыздың бұрын бір қармақпен ғана балық аулауға бассаңыз, енді ауға шығасыз, үлкен катерге шығасыз деген сөз. Просто білімді ары қарай жетілдіре беру керек, сол арқылы клиенттеріңіз көбейе береді. Ақшасыз бастаудың осы төрт тәсілі.